Атырау сарыймақта, десе де бұл дерт жұқтыру көрсеткіші төмендеді деген сөз емес. Әсіресе қалада аурудың беті қайтар емес. Арқаны кенге салуға әлі ерте. Әзірге мейрамхана, сауда ойын орталықтары, базарлардың жұмыс уақыты еш өзгерген жоқ. Ал облыста екпе алушылар қатары әлі де баяу. Тақырыпты Қайраттың жұлдызы тарқатсын. Бір айдан бері қызыл аймақта тұрған өңір бүгіннен бастап сары жолаққа енді. Бірақ босаң суға болмайды, өткені қауіп сейілген жоқ. Өткен тәулікте ауру тағы 44 адамды мұрттай ұшырды. Вирус әсіресе шаһарда өршіп тұр. Дерт көбінесе 30-35 жас аралығындағы тұрғындардан анықталып отыр. Ал мұнайшылар қалашығындағы жағдай біртіндеп тұрақталып келеді. Жауапты мамандар әзірге жеңілдіктер туралы жақ ашпады. Аптап көрсеткішпен салыстырғанда алдыңғы аптада бізде 800-ге жуық ауру тіркесе, яғни осы соңғы 7 күнде бізде аурушаңдықтың 1-300-ге дейін төмендегені байқалып отыр. Мысалы, кешегі күннің өзінде бізде 44 жағдай тіркелді. Оның ішінде жартысы Атырау қаласында болса, қалғандары, яғни басқа аудандардан 2-3 жағдайдан тіркеліп отыр. Теңіз кенорында 8 жағдай. Яғни басым бөлігі көбінесе бізде Атырау қаласында, оның ішінде яғни ауру шағыммен жаңағыдай қырылғандар арасында, сонымен қатар жақын қарым қатынаста болғандар арасында тіркелуде, және үшінші жаңа профилактикалық мақсатта анықталады жаңа жұмысшылар арасында. Тәжді тажалға әзірге тек вакцина тосқауыл. Үш айда екпенің бірінші компонентін 31690 адам салдырды, ал екінші компонентін 8612 атыраулық қабылдады. Десе де көрсеткіш төмен, жұрт әлі де екі ойлы болып жүр. Сондықтан қазіргі басталып жатқан жаппа екпе салу науқанына белсенді түрде атсалысып екпе алуларыңызды шақырамын. Қосымша екпе түсуіне байланысты қосымша ашатын боламыз. Жоспарда бар. Айта кетейік, 1 ақпаннан бері Спутник Ви, Казвак вакциналарының 63700 дозасы жеткізілді. Вакцина салдыру үшін 36 стационарлық 10 жылжымалы егу бекеті ашылған. Екпе пункттері сағат 10-нан кешкі 21:00-ге дейін жұмыс істейді. Демалыс күндері де ашық. Қайраттың жұлдызы Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.